Сондай құрылтайда Қасым Жомарт Тоқаев мемлекеттік нышандарды жетілдіруді тапсырды. Оның айтуынша, қазір кез келген елдің ықпалды болуына ұлттық брендтің әсері мол. Сондықтан оның танымалдылығын арттыра түсу керек. Ол үшін бірыңғай дизайн кодты, ортақ стандарттарды сақтау өте маңызды. Сол үшін нышандарымыз бірегей ұлттық кодымызды нақты әрі айқын көрсету керек деді мемлекет басшысы. Мен жақында ассамблея сессиясында еліміздің геральдика белгілерін жетілдіру қажеттігі туралы айттым. Алдымен аймақтардың және қалалардың таңбасын бірыңғай үлгіге келтіру керек деп санаймын. Қазір олардың көбінің мазмұны және пішіні әркелкі. Соған байланысты қоғамда жиі сын да айтылады. Бұл салаға мұқият талдау жасап, ортақ ұстанымдар әзірлеу қажет. Аймақтық нышандарды әзірлеу және бекіту тәртібін барлық өңірге бірдей етіп ретке келтірген жөн.